көппалалы отбасыларға мемлекет тарапынан қолдау көбейтетін болды. Жәрдемақы 21 мың теңгеге дейін өсет. Әр балаға бұл туралы мемлекет басшысы Нұр Отан партиясының съезінде мәлімдеді. Әрі аталған әлеуметтік көмекті алу процесі бойынша жеңілдетілуі қажет барынша халық әрі-бері шапқылап жүрмесін деді президент. Сонымен қатар елбасы арнайы көппалалы отбасыларға арнап жалдамалы пәтер салуды тапсырды. Нұрлы жер бағдарламасы аясында 40 мың пәтер тұрғызылуы тиіс. Бұл мақсатқа жыл сайын 50 миллиард теңге бөлінетін болады. Ал ауылдағы көппалалы отбасыларға жекелеген гранттар мен шағын несиелер бөлінеді. Биылғы жылдың бірінші шілдесінен бастап бюджет саласындағы айлығы төмен қызметкерлердің жалақысы 30%-ға дейін артады. Бұдан бөлек мүгедек бала асырап отырған ата-аналардың жәрдемақысы 30%-ға көбейеді. Жалпы республикалық бюджет шығындарының 45%-ы әлеуметтік салаға бағытталады. Выделяемые средства должны дойти до адресата. Бөлінген қаражат әр жерге уақытында әрі дұрыс жетуі тиіс. Бұған үкімет пен әкімдер жауапты. Аталған қолдау көмекке мұқтаж жандарға көрсетілуі тиіс. Бөлінген қаражаттың әр отбасына жетуін мен өзім жеке бақылауымда ұстайтын боламын.